Та, да, пирамида қараңыздар табанда қабырғалары үш және жеті бір диагоналы алты болатын параллелограмм берілген дейді Енді мына сызбаны мен өзім сызғанмын бұндай сызба сіздерге берілмеген бұл есепте жоқ егер пирамиданың ә, төртке тең табан биіктігі табан диагоналдарның қиылысу нүктесі арқылы өтсе бүйір жақтарының аудандарын табамыз. есеп өте ә, жақсы құрастырылған бұндай есепті мен тоже бірінші рет көріп тұрмын енді ол үшін бізге бірінші сызбасын түсініп алайық жалпы не нәрсе ол ә, қалай орналасқан бүйір жақтарында нелер жатыр иә бүйір жақтарының аудандарын сұрап жатыр қараңыздар не деген есеп міне мынау бізде пирамида так мен мынаны қазір былай көрсетейін так мінекей бізде пирамида табанда параллеграмм үстінен қарасақ паралеграмм жатыр енді бір диагональ берілген енді мына бүйір жақтарының аудандары бүйір жақтары нелер мыналар бізде үшбұрыштар иә кез келген үшбұрыш оның ауданын қалай табамыз оның ауданын табу үшін бізге не керек биіктік керек ал биіктікті қалай табамыз бізге мынаның биіктігі керек Яш, значит бізге міне қараңыздар бізге не керек мына параллеграмның мына жерге түскен биіктігі керек ол бізде ана биіктіктің жартысы ғой получается мына биіктіктің жартысы ғой ол бізде ә, сонда бізге сол керек болады мынау керек болады и сол арқылы бізде мынау бар ғой ә, кімнің пирамиданың өзінің биіктігі бар ғой бар біз мынаны тауып аламыз да сөйтіп сол арқылы мына биіктікке шығамыз мына биіктікті тапсақ шығады сосын енді бізде мына мен мынау бірдей болады мына екеуі бірдей болады неге өйткені мына табан мен ар жағындағы табан бірдей ғой ал мына үшбұрыштың ауданын табу үшін оның биіктігі бөлек енді ол мынау арқылы және мына биіктік арқылы кетеді то есть бізге получается не керек бізге екі биіктік керек пирамиданың міне то есть парлеграмның мына биіктігі керек сосын мына биіктігі керек мынадан мынаған түскен биіктік керек биіктігі мына жерге ма түседі ма енді ол қазір көре жатамыз оны пока что маған да бұл есеп өте қызық болып тұр да. кеттік сонымен бізде парлеграмның қабырғалары берілген Ғым, так мына кіші қабырғасы үшке тең ұзын қабырғасы жетіге тең и бізге получается алты ә, деген қандай парли... диагоналі кіші диагональ болып мен ойлап тұрмын уже түсініп тұрмын оны кіші екенін енді бізге ұзын диагональ керек болады қазір мынаусы оны ә, қалай табамыз біріншіден мына кіші диагональ бізде бар ғой иә параллеграммда ерекше бір формула бар оны жаттап алуымыз керек ол мынандай формула а бір дептім ғой а квадрат екі b квадрат міне мынандай формула бар параллеграмда екі диагоналі және екі қабырғасына байланысты осындай формула бар осы формуланы қолдана отырып біз қазір екінші ұзын диагоналін табуымызға тура келеді или ол вообще керекті емес мына жерде бар ғой керек емес екен мен ойладым қазір бізде диагональдық қималар табуға тура келеді деп міне мына формуланы в принципе қолданбай ақ қойсақ болады бірақ мынаны да біле жүріңіздер иә естеріңізде болса тегін сабақтың по моему бірінші сабағында ма екінші сабағында ма осындай есепті біз қарастырғанбыз ол жерде бізге анау диагональдық қималардың аудандарын сұраған ол жерде бізге екінші диагональ керек болады мына жерде бізге диагональ керек болмайды екен екіншісі бізге мынау мынау жеткілікті енді қараңыздар мына үшбұрышты көріп тұрсыздар ма мен қазір мынаны а б ц деп табан белгілеп алайын мынау а б д деген үшбұрыш арқылы мен мына бұрыштың несін табамын қазір косинус немесе ол бұрышты да таппай ақ қояйық жарайды керек те емес мына герон арқылы мына үшбұрыштың ауданын таба аламыз ба а ны әрине таба аламыз өйткені үш қабырғасы белгілі болып тұр ғой мына үшбұрыштың а б д деген үшбұрыштың ауданын тауып алайық кеттік геронмен тауып аламын ол ауданды не үшін табайын деп жатырмын қазір түсіндіремін кеттік ә, ой бірінші жарты периметр тауып алайық так он алты болып тұр иә жарты периметрді тапсақ онда ол сегіз кеттік ауданы жарты периметрі көбейтілген жетіні азайтамыз бір үшті азайтамыз бес и алтыны азайтамыз екі так сонда 16 алты төрт түбір асты бес болып тұр бұл бізде не төрт түбір асты бес деген бұл бізде мына абыды деген үшбұрыштың ауданы Абыды деген үшбұрыштың ауданы енді сол аб үшбұрыштың бұрыштың ауданын екіге көбейтсек не шығады паралеграмның ауданы шығады дұрыс па иә yeah. сонда бізде параллеграмның ауданы эс параллеграмм ол бізде сегіз түбір асты бес деген сөз енді сол паралеграммның ауданын тағы да қалай табуға болады биіктік арқылы табуға болады мен мына а б д а б сіздерге қазір онша кішкене қисық көрініп тұр ғой енді 3D болып мен оны былай сызып көрсетейін <coughs> міне біз негізі үстінен қарағанда бізде паралеграмм осылай көрінеді бізге мына биіктіктің жартысы керек міне бізге мына жер керек міне мына жер неге өйткені мен қазір мына биіктікті тапсам мынаған түскен биіктікті тапсам мен а жоқ мін сәл сәл қисық қисық сызып көрсетейін міне быай биіктікті былай түсіре салайыншы маған мынау керек міне мына биіктік керек не үшін өйткені маған бүйір жағының ауданын сұрап жатыр ғой мен мына үшбұрыштың ауданын табу үшін мен жеті мен осы биіктікті көбейтсем шығады екіден бір аш арқылы ал ол үшін маған пифагор арқылы мынаны табу керек бірінші мен соны табуға тырысып жатырмын қазір оны табу үшін мен бірінші не істеймін мына екі биіктікті қазір аудан арқылы табамын кеттік мынау сызба түсінікті деп ойлаймын сіздерге мына ашты табу үшін аш бір дей салайын мынау ауданға тең болу керек параллеграмның екінші формуласы бар ааш деген яғни мынау бізде жеті ғой жеті мен а аш, аш бірді көбейтсем не шығады жеті мен аш ді көбейтсем менде мына 8 түбір асты бес шығу керек деп мен мына биіктік тауып аламын ол 8 түбір бес бөлінген жеті болды енді осының жартысы керек маған неге өйткені мына жер керек қой ал мынау бізде мынаның дәл ортасы болады неге өйткені диагоналдарды бұл қақ бөліп тұр ма қақ бөлсе онда ол мынаны да қақ бөледі фальс теоремасы бойынша сонымен кеттік төрт түбір асты бес бөлінген жеті болады енді ол бар мына биіктік бар ма пирамиданың биіктігі берілген төртке тең мына биіктікті табам так мен мынаны е и ф дей салайын е фі табамыз кеттік е ф пифагор бойынша 16 қосу мынаның квадраты не деген сандар шығайын деп тұр қазір мына жерде сексен он 49. так 16 бізде қырық тоғыз так он қосамыз ба ұнамай тұр маған мына сандар ну амал жоқ енді басқа жол көріп тұрған жоқпын бұл жерде так, так, жеті жүз сексен төртке так сексенді қосамыз сегіз жүз алпыс төрт түбір астында иә мынаның аламыз ғой қайтадан так сегіз жүз алпыс төрт жеті ну пока осылай тұра 864-ті кейін реттей саламыз Кет. Ә, мынау бізде биіктік шықты енді мен бір ауданын тауып көремін қазір ә, бірінші аудан ол мына а е деген жағының ауданы тең болады ә, екіден бір көбейту табаны жеті а ды көбейту аш міне жаңа ф деген аш қой бізде ол түбір астында сегіз жүз алпыс төрт бөлінген жеті мына мен мынау қысқарады түсінікті сегіз жүз алпыс төрт бөлінген Екі болды енді сегіз жүз алпыс төрт шығып кете алатын максимально не істейміз шығарып жібереміз сегіз жүз алпыс төртті бөліп көрейік так примерно он алтыға бөлінетін сияқты иә yeah, бөлінеді екен 16-ға бөлсем мынау менде елу төрт болады он алтыны жақшаның сыртына шығарып жіберсем емес түбірден шығарып жіберсем төрт болып шығады так елу төрттің ішінде әлі бізде кім бар бұл жерде тоғыз бен алты бар әлі так тоғыздан тағы да шығады қазір так мына мен мынау екі болып қысқарды ғой тоғыздан тағы үш шығады үш шықса алты түбір асты так алты болып тұр ма мынау о міне біреуін таптық значит дұрыс жолдамыз деген сөз бәрі нормально енді біреуін таптық енді бізге екінші аудан табу үшін екінші биіктік керек екінші биіктік менде мына жақтан түскен биіктік керек h екі иә мына биіктік керек маған сол биіктіктің жартысы керек өйткені мен оны табу үшін міне мынау керек қой не nee үшін керек оған маған мына жағының биіктігін табу үшін керек та да? мына жақты оны е п дей салайықшы сонымен е п ны табу үшін так маған аш екі керек енді не деген күрделі есеп аш екі табу үшін ә, так үш көбейту аш екі болады ол теңестіремін мына ауданға 8 түбір асты беске осы жерден аш екіні тауып алсақ сегіз түбір асты бес бөлінген үш болады осының жартысы 4-ті түбір асты бес бөлінген үш ол бізде кім болады екен ол ұм, епі болады енді пифагор арқылы мен не істеймін еп емес бұл жартысы ғой мынаның короче оп ғой мынау сонымен бұл епі емес өшіріп тастай салайық бұл бізде оп так енді еп ны табамыз так е тең болады а, так түбір астында Квадратта қосамыз 16-ны кімге мынаған мынаның квадратына енді ол сексен бөлінген тоғыз ә, сонымен ә, мынау бізде ә, қанша болды жаңа көбейткен кезде жүз ә, так оны а біз қырық тоғызға қой айтпақшы ол жерде так он алтыны тоғызға көбейтеміз жүз қырық қосамыз сексенді екі жүз жиырма окей екі түбір астында и астында үш шығады енді екі бөлінген үш болып тұра берсін енді екінші жағының ауданы S, D, E, C. Тен болады, <coughs> 2-ден бір А, аш, яны 2-ден бір А деген табаны бұл жерде 3, ал бейіктігі міне түбір асында 224 бөлінген 3. Кетті, енді 224-тің ішінде полибон бір квадраттар тұр. Кімнің квадраты бар екен біл, примерна 16-ға бөліп көрек, бар екен 14, 16-мен 14-тің көбейтін сегенін Ондай боса, мынаның ішінде 16-дан 4 шығып қалады да ішінде 14 қалып қояды 14-тен ешқандай түбір жоқ қой екі бар бөлінген екі бар екі түбір асты он төрт екен екінші жағының ауданы ә, мінекей осындай есеп